Кеш жарық, достар, кеш жарық, қалдарыңыз қалай? Қалайсыздар? Қалайсыз, қалайсыз. Сабақ басталды дейді, я дұрыс. Тура таптыңыз, сабақты бастаймыз. Бейнем қалай көрініп тұр, даусым қалай естіліп тұр. Бейнем жақсы көрінсе, даусым жақсы естілсе, қосы белгісін қойсаңыздар. Қосы белгісін қойып жіберейік. Сәлем, сәлем, сәлем. Айт мерекесі құтты болсын дейді. Я, айт құтты болсын. Сонымен бірге. Бүгінгі жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бүгін ерекше әдемісіз дейді. Жақсы естіліп тұр. Ал енді қараңыздар, бұл сабаққа келгендегі негізгі мақсатыңыз кез келген нәрсені біз мысалы дүкенге барсақ сүт алу үшін барамыз, немесе нан алу үшін барамыз. Қандай да бір бизнес бастасақ ақша табу үшін бастаймыз. Біреудің үйіне қыдырып барсақ қалын сұрау үшін барамыз. Немесе тағы қандай, садикке барсақ, баламыздың апайымен баламыздың тәртібін сөйлесу үшін барамыз деген сияқты. Мектепке барсақ, баламыздың білімі қандай екен соны білу үшін барамыз. Просто так жүрмейміз, адамның өзінің бір істеген әрекетінде қандай да бір мақсат болады. Бүгін сіз мына жерде не үшін отырсыз? Қандай мақсатпен келдіңіз, соны айта қойыңыздар. Мені бұрыннан танитындарыңыз 8 деген санды жазыңыздар. Бірінші рет көріп тұрғандарыңыз, ты кто такая, мен сені танымаймын дегендеріңіз 0 қойыңыздар. Олындай адамдар көп болса тансам, әдемі сүйкімді сіз рахмет, рахмет. Кеше коучинг туралы әңгіме болды, эфир сақталып тұр. Мен бүгін коучинг туралы әңгіме қозғамаймын. О, ноль дегендер көп екен. Жүрегіме тыныштық керек дейді. Бизнесімді ашқым келеді дейді. Ноль көп қой қыздар. Қош келдіңіздер. Қорқыныштан қалай құтылуға болады дейді. Өзімді дамытуға. Бизнес бастауға. Байығым келеді. Көздеген мақсатыма жету. Бизнес ашып қарыздан құттылу, өмірді өзгерту. Ютубтан тыңдап жүрмін. Кеш жарық, кеш жарық. Ал достар, жан жаққа достарымызды шақырамыз. Өткені бүгін керемет, өте керемет, еш жерде жоқ эфир болады. Себебі мен бүгін сіздердің жан дүниелеріңізге трансформация жасайтын. Яғни трансформация деген сөздің өзі қайдан шыққан? Өзгеріс қой, өзгеріс, жаңару. Жақсару деген мағынан білдіреді. Жан дүниелеріңізге, өмірлеріңізге өзгеріс жасайтын, мақсатқа жетудің оңай жолын көрсетем. Мақсатымды табу. Мақсатқа жетудің оңай жолын көрсетем. Ал енді нақты мақсатты қалай құру керек, қалай армандау керек, арманды қалай мақсатқа айналдыру керек десеңіздер, оны келесі эфирде, келесі жұма күні тегін сабақта айтып берейін. Осознанность, байығым келеді, кеш жарық барыңыздерге, кеш жарық, айт қабыл болсын, қабыл болсын. 400 болды, қыздар 500 болғанда бастаймыз, давайте. Қарыздан қалай құтылуға болады, әдемісіз, сіздей болсам дейді, боласыз. Қыздар, кезінде жан дүнем өкінішке толы, көзімде мұң, түрімнен түр жоқ, қалтам тесік, ақшам жоқ, кредит, қарыз, не үйім жоқ, дейтін нанға жарымай. Жүрген жерімнен өзімді дәл осылайып дамыттым ғой, сіз де дамыта аласыз өзіңізді. Бүгін бізде мынандай жағдай болды да, қарекет қорының қолдауымен отбасы жоқ жанұяға баспана беруге бардық. Білесіздер ма, ана кісілердің өмірге деген құштарлығы,
баспана алғысы келіп, Алладан күнде тілегендерін, тілегін Аллам қабыл етіп, қарекет арқылы, біз арқылы оған үй бұйыртып отырды. Дәл сол сияқты ешқашан үмітіңіз үзілмесін. Үмітіңізді үзбей, алға қаратай талпына беріңіз, ұмтыла беріңіз. Гандапас айтады ғой, егер жүгіруге кроссовкің жоқ болса, туфлимен жүгір дейді. Туфлимен жүгір. Дәл қазір сенде қандай ресурс бар, сол ресурсыңнан не алып, энергия алып, ары қаратай талпын, ұмтыл. Дәл сол сияқты мен өмірімде солай істегем. Қолында не бар, соған риза болдым. Балаларыма, байыма, қай жерде отырмын, анық деме риза болдым. Алдыға қарай талпына бердім, талпына бердім, армандаған армандарыма жеттім. Дәл қазір алдарыңызда жарқырап отырмын. 500 болды дейді, тал 500 болды, сауаптан жазсын. Дәл қазір мақсатқа жетудің, жан дүниемізде трансформация орнатудың оңай 6 қадамын айтам. Оңай 6 қадам. Ал дайынбыз ба қыздар? Дайын болсақтар, дайын болсақ, қолымызға қалам, қағаз міндетті түрде болсын. Әйтпесе болмайды қыздар. Қаламсыз, қағазсыз құры тыңдап, жаңағы көршінің қызының немесе подружканың әңгімесін тыңдаған сияқты боп кетіп қалғандарыңыз маған керек емес. Маған сіздердің нәтижелеріңіз керек. Ал комментарийді өшірдім. Алла санамызды ашсын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мақсатқа жетудің оңай жолы, яғни жан дүниеде трансформация орнату, өзгеріс жасаудың оңай жолдарын үйретем. Трансформация деген ол өзгеріс. Осы өзгерістің логикалық деңгейлері деген деңгей болады. Логикалық деңгей. Бұл логикалық деңгейді бізге психологтарға, коучтарға негізін қалап, соны бетіп жасап берген адам Роберт Дентас деген кісі. Ол кісі өзі нейробиолог, психолог, ол логикалық деңгейдің 6 баспалдағы бар деп бізге үйретеді. Адамдар қандай мақсат, алдына мақсат қояды, немесе армандайды. Арманым мақсатқа айналдыра алмай жүреді. Арманыма қайтып жетем деген сұрақтың жетегінде жүреді. Дәл осындай арманыма қайтып жетем деген сұрақтың жетегінде жүрген адамдар осы логикалық деңгейдің 6 этапын қазір түсініп алатын болса, өмірінде өзіне, арманына жетуіне не кедергі келіп жүргенін мына жерінде лампочкасы жанып, өзі үшін жан дүниесіндегі сұрақтардың жауабын таба бастайды. Роберт Дентастың бізге айтып кеткен логикалық деңгейінің, мысалы, пирамидасы. Логикалық деңгейдің пирамидасы. Қараңыздар, мына пирамида. Осы пирамиданы сіз өзіңізде өзіңізге жазып отырсаңыз болады. Осы пирамиданы 6 деңгейге бөлеміз. 6 деңгей. Бірінші деңгейі, бұл пирамиданың бірінші деңгейі қоршаған орта. Мынау бірінші деңгей қоршаған орта. Бұл қоршаған орта деңгейі кім және не, содан кейін қайда деген сұраққа жауап береді. Кім, не, қайда. Жаза отырамыз. Кім, не, қайда. Қараңыздар, кім? Сіздің айналаңызда кім бар? Подружкаңыз кім? Араласатын адамдарыңыз кім? Сізді қандай ортада жүрсің? Қандай адамдар сені қоршап тұр? Қандай адамдар сенімен дос болуға, сенімен сөйлесуге талпынады? Осы сұрақты ойланып отырыңызшы, сіздің айналаңызда кім? Және не? Сізде не бар? Машинаңыз бар ма? Үйіңіз бар ма? Әдемі киіміңіз бар ма? Жерге асыңыз, жеуге тамағыңыз, керге киіміңіз, олардың сапасы қандай. Өзіңе қаншалықты рұқсат ете аласың, сондайларда сол киімдерді не деген сұраққа жауап беретін заттарға қаншалықты рұқсат ете аласың. Үйіңде компьютерің бар ма, қолында қол телефоның бар ма, немесе қымбат-қымбат әшекеленген мынандай алтындарыңыз, бриллианттарыңыз бар ма? Бұл сіздің қоршаған ортаңыз. Және қайда? Сіз қайда өмір сүресіз? Квартирада ма? Жоқ, мүмкін өзіңіздің пәтеріңіз бар шығар. Жоқ, этаж үйде тұрасыз ба? Мүмкін
сіз жаңағы коттедж үйді өзіңізге салып алған шығарсыз. Мүмкін сіз әрең-әрең тапқаныңызды пәтер ақыға жеткізе алмай жылап еңіреп жүрген адам шығарсыз. Бұл сіздің қоршаған орта деңгейіңіз. Енді осы қоршаған орта деңгейі бізде енді адам болғаннан кейін бәрімізде ол қалыпты жағдай, ә? Біреу байсам дейді, кедей байсам дейді, бай құдайға жетсем дейді, я бай байғаның үстінен байы берсем дейді. Бір жерде тұрып қалғымыз келмейді. Себебі жаратушы бізді жаратқан кезде даму үшін жаратылған адамдарымызды, даму үшін жаралғанбыз. Бүгінгі күнімізден ертеңгі күніміздің жақсы болғанын қалаймыз. Ертеңгі күнімізден оның арғы күніміздің жақсы болғанын қалаймыз. Сонда қараңыздар, сіздің қоршаған ортаңыз, яғни сізде дәл қазір кім бар, не бар, және сіз қайда отырсыз. Бұл сізге егер сіз бұл осыны жоғары қарай дамытқыңыз келсе, сіз міндетті түрде мына логикалық деңгейдің екінші деңгейін білуіңіз керек. Неге? Себебі логикалық деңгейдің екінші деңгейі міндетті түрде бірінші деңгейге әсер етеді. Бұл логикалық деңгейдің ерекшелігі де сол, мына жердегі мына жоғары бір саты жоғары тұрған деңгей міндетті түрде мына өзінен кейінгі деңгейге әсер етеді. Бұл мына екінші деңгей біздегі іс-әрекет және әдет. Қараңыздар, мынау іс-әрекет және әдет. Сіздерге қалай көрініп тұр білмей, екінші деңгейді іс-әрекет және әдет деп жазып қойыңыздар. Енді қараңыздар, осы іс-әрекет, егер сіздің бірінші деңгейіңіз, яғни қоршаған ортаңыз, сіздің мініп жүрген машинаңызға көңіліңіз толмаса, отырған үйіңізге, айналаңызда қоршап тұрған адамдарға көңіліңіз толмаса, ендеше сіз іс-әрекетіңізді дамыту керексіз. Іс-әрекетіңізге қандай да бір өзгешелік енгізу керексіз, трансформация жасау керексіз іс-әрекетіңізге. Бұл іс-әрекет деңгейіне не істеймін деген сұрақ қойылады. Не істеймін? Не істеймін деп өзіңізге сұрақ қойыңыз. Мына іс-әрекетімізді, өзімнің әдетімді дамыту үшін, яғни қоршаған ортама тікелей мына іс-әрекет деңгейі мына қоршаған ортаға әсер етеді. Қоршаған ортаға тікелей әсер ету үшін іс-әрекетіме қандай басқа да не өзгерістер енгізуім керекпін, қандай басқаша қадам жасауым керекпін деп өзіңізге сұрақ қойыңыз. Мен не істеймін іс-әрекетімді дамыту үшін? Қандай әдеттер қалыптастырам? Қандай әдетті өзіме әдет қып қалыптастыру арқылы қоршаған ортамды өзгертем деген сұраққа жауап беріңіз. Мысалы, дәл қазір сізде кедей мышленияда жүрген болсаңыз, Дәулетті ханымның әдеттерін қалыптастырыңыз. Дәулетті ханымның әдеттері қандай? Дәулетті ханымның әдеттері өмір жан-жағына риза болу, күліп жүру, ешқашан берілмеу, адамдарға нұрын шашып тұру, ниетін түзеу, ойын түзеу, бүкіл фокусын проблемаға емес, бүкіл фокусын өзінің жетістігіне бұру. Дәулетті ханымның әдеттері. Осы әдеттерді бойыңызда қалыптастыра бастаңыз. Енді одан кейінгі деңгей адамның білімі. Үшінші деңгей білім, біліктілік және қабілет. Білім, жазып қоямыз. Біліктілік, қабілет. Бұл білім, білік қабілетіңіз сіздің. Енді қараңыз. Біз айттық, әрбір деңгей өзінен кейінгі деңгейге әсер етеді деп. Мына сіздің іс-әрекетіңізде қандай да бір өзгеріс жоқ, іс-әрекетіңіз сізге көңіліңізге толмай тұрса, әдеттеріңіз толмай тұрса көңіліңіз, әдеттеріңізге. Мына біліміңіз бен біліктілігіңізді және қабілетіңізді шыңдау керексіз. Мынау үшінші деңгей міндетті түрде екінші деңгейге әсер етеді. Үшінші деңгейіңіз сіздің екінші деңгейге әсер етеді. Яғни білім көтеру керек. Білім көтеру деген бұл адамның өзіне өзі инвестиция құюы. Білімді көтеру. Біліміңіз көтерілген кезде сіздің біліктілігіңіз артады. Яғни алған біліміңізді сіз ходящий энциклопедия болмай, үйренген дүниеңізді өміріңізде қолдана бастасаңыз, практикада қолдана бастасаңыз, онда сіздің біліктілігіңіз артады. Ал енді осы білім, біліктілік арқылы не көтеріледі? Адамның қабілеті көтеріледі, қабілеті шыңдала бастайды. Ал қабілетті Алла Тағалам бізді өмірге әкелген кезде адамға қабілет, өмірмен бірге қабілет береді. Сол қабілеттеріміздің бар екенін білетін адам бар, білмейтін адам бар. Қабілеттерін іздемейтін, қазбайтын, оны жан дүниесінен бітіп дамытпайтын адамдар бар. Біздің өмірімізді өзгертетін өз-өзімізге инвестиция құю, өз өмірімізді өзгерту біздің өз қолымызда. Бізге Алла Тағалам өмір берді, бүкіл мүмкіндікті берді.
келді. Енді сол мүмкіндікті көре білу қабілеті қай кезде пайда болады? Сіздің біліміңіз бен біліктілігіңіз артқан кезде пайда болады. Біліміңіз бен біліктілігіңізді арттырмайынша, сіздің іс-әрекетіңізде және әдеттеріңізде өзгеріс пайда болмайды. Дәл қазіргі іс-әрекетіңізге ту, не істеп жүрмін мен осы? Қалтамдағы көк тиын жоқ жүрісім мынау, ажырасып кеттім. Айналамдағы адамдармен тіл табыса алмаймын, бизнес бастадым, күйредім, жақсы өмір сұрайын десем, не істерімді білмеймін деген қыздар, осы сұрақтарыңызға сіздер тікелей осы жерде жауап алып отырсыздар. Ең бірінші сіз біліміңізді, біліктілігіңізді, біліміңіз бен біліктілігіңізді дамыта отырып, қабілеттеріңізді шыңдаған кезде сіздің іс-әрекетіңіз өзгеріп бастайды. Сіз басқаша іс-әрекет ете бастайсыз, басқаша поступоктар жасай бастайсыз, басқаша шешімдер қабылдай бастайсыз. Сіздің қабілеттеріңіз дамиды. Әдеттеріңіз өзгере бастайды. Сондықтан да әр деңгейдің өзінің біріне бірі байланысы бар. Бұл әр деңгейді бір-бірінен бөліп қарауға болмайды. Қараңыз, сіз біліміңізді көтеру арқылы, біліктілігіңізді көтеру арқылы сіз әдеттеріңіз бен іс-әрекетіңізге ықпал етесіз. Ал енді мына әдеттеріңіз бен іс-әрекетіңіз өзгерген кезде сіздің қоршаған ортаңыз өзгере бастайды. Бұл нәрсеге 100%-ға көздерін жеткізді. Менің Дәулетті ханым курсында отырған қыздар 100%-ға көздерін жеткізді. Ол жерде оларына білім алу арқылы өздерінің іс-әрекеттерін өзгертті. Өмірі істемеген нәрселерді менімен бірге істеп көріп, терапиядан өтіп жатыр. Менімен бірге істеп көріп, өмірлерін өзгертіп жатыр. Сол істеген әрекеттері арқылы, қабілеттерін дамыту арқылы олардың қоршаған ортасы өзгеріп жатыр. Яғни бір толқындағы ханымдармен отыр. Ол жерде 200-деп, 300-деп адам отырады. Сол бір толқындағы 200-300 адамның ішінен ең жоқ дегенде өзіне ең жақын дамуына ықпалын тигізетін Дәулетті ханымның бойында Дәулетті ханымның әдеттері бар, өмірге деген қойған мақсаты мен армандары бар, ең жоқ дегенде 10 подружка тауып жатыр. Түсініп отырсыздар ма? Бізді білім қай жаққа келеді? Білім біздің мына дәл қазіргі отырған қоршаған ортамыз, машинамыз, отырған үйіміз, қалтамыздағы ақшамыз, әмияныңыздың ішіндегі нелеріміз, купюраларымыздың деңгейі қандай тіпті соған әсер етеді сіздің алған біліміңіз. Одан кейінгі деңгей, ол деңгейдің өзінің екі қыры болады. Мынандай монетаның екі жағы бар ғой, мысалы кез келген нәрсенің екі жағы бар. Мысалы мына сотканың мынау беті, мынау артқы жағы деген сияқты кез келген нәрсенің екі қыры болады. Сол сияқты одан кейінгі төртінші деңгейдің екі қыры бар. Бұл деңгей, не, екі қыры бар. Бұл деңгейдің біз былай түсіндіреміз. Бұл құндылық деңгейі. Құндылық деңгейдің плюс және минус жақтары бар. Біз құндылық деген кезде біз неге мақсатқа, өзіміздің мақсатымызға неге жете алмаймыз? Өйткені құндылық деңгейінде сол мақсаттың бізге қаншалықты қажет екенін, ол мақсаттарымыздың бізге негатив установкамен берілген ба, берілмеген ба, соны біз анықтай алмаймыз. Соны білмейміз, соған мән бермейміз. Құндылық, келесі деңгей құндылық. Бұл құндылық деңгейі минустан және плюстен тұрады. Бұны түсіну үшін мен сіздерге ең бірінші мынандай сұрақ қойғым келеді. Сіз үшін құндылық не? Қазір комментарийді қосайыншы. Әркімнің құндылығы әртүрлі болады. Мен комментарийді қосайын. Сіз үшін құндылық не? Дәл қазір ойланып, тез-тез жазып жіберіңіздер. Әркімнің өзінің құндылығы болады. Мысалы, мен үшін құндылық сіздердің саналарыңызды ашу, жан дүниелеріңізде трансформация жасау, өмірлеріңізде өзгеріс орнату. Ең маңызды құндылығым. Бірақ адамда бірақ құндылық болмайды. Басқа да көптеген құндылық болады, соның ішіндегі ең негізгісін айтып жатырмын. Сіздегі құндылық қандай? Дәл қазіргі құндылық. Біреу үшін мінекей қараңыздар, денсаулық. Біреу үшін отбасы дейді. Ал біреулер үшін байлық құндылық болады. Кейбіреулер үшін ақша. Біреулер үшін қараңыздар, тыныштық дейді. Біреулер үшін бақыт, біреулер үшін махаббат құндылық, біреулер үшін бостандық. Мен деген бір жерде қамалып отыра алмаймын, маған бостандық керек дейді, мен саяхаттағанды жақсы көремін дейді. Біреулер үшін сұлулық, яғни өзінің әдемілігі ол үшін өте маңызды дүние. Біреулер үшін отбасы, біреулер үшін бала құндылық. Әркім өзінің құндылығын өзі белгілейді. Ал біреулер үшін жетістік құндылық, біреулер үшін тыныштық, оны айттық. Біреулер үшін байлық құндылық болады. Ал біреулер үшін жұмыс, бизнес құндылық болады. Әркім үшін құндылық әртүрлі. Бірақ
Адамда бір ғана құндылық болмайды. Бір адамның басында бір неше құндылық болады. Бағанан бері айтылған кредит құндылық емес, Нұрлан. Нұрлан, кредит құндылық деген кезде, значит, сіз кредитке өмір, кредит үшін өмір сүрем деп айтып тұрсыз да? Құндылық деген адамның өзін дамытуы, өзімді дамыту құндылық деген ол да құндылыққа жатады. Махаббат, бала, отбасы, денсаулық, сұлулық, ақша, жетістік, жанымның тыныштығы, менің бостандығым құндылық десеңіздер, онымен келісуге болады. Ал кредит, негативті нәрселер сіз үшін құндылық болмайды. Егер сіз өзіңізге құндылық қып, негатив нәрселерді құндылық қып қойып алатын болсаңыздар, өспейсіздер. Адамның құндылығы мақсатқа жеткізетін дүние. Біз өмірдегі құндылығымызды түсінбегеннен кейін мақсатымызға жете алмай жатамыз. Енді қараңыздар. Үлкен рахмет, бірнеше құндылығым бар, өте дұрыс. Бір адамда бірнеше құндылық болады. Сол бірнеше құндылығыңыз, мына төртінші деңгей ғой, мына төртінші деңгей құндылық болатын болса, неке құндылық, оның минусы бар және плюсы бар дедік. Осы құндылықтағы, мысалы, сіздің құндылығыңыз ақша дейге, ақша. Егер сіз осы құндылық деңгейінде ақшаны ойлап отырып, ақша туралы негатив ойлайтын болсаңыз, «Эй, маған қор болған қаяқтағы ақша, ақша деген қолдың кірі келеді кетеді, ақшасызда өмір сүруге болады» деген, сіз минус негативті ойда ақша адамды бұзады, ақша адамды деген не қылмайды, жететін жеріне жеткізбейді, ақша деген әйтеуір келеді кетеді, білмей маған қызмет етпейді деген осындай пікірде болатын болсаңыз, минус пікірде болатын болсаңыз, сізге ақша келмейді. Ол сіздің құндылығыңыз теріске қаратай, теріс дейді да, теріс деу заңдылығы. Сіз ақшаны теріс деп отырсыз. Ал енді болады, қыздар болады, баланы құндылығым дейді, бірақ балалы бола алмай жүреді. Яғни оның жан дүниесінде, бессознаниесінде сол балаға байланысты қандай да бір негатив пікір бар, минус пікір бар, минус құндылығы да. Өзінің қалауын теріс деп отырған құндылық бар. Баланы көп тусам, қайтып күнімді көрем. Үйім жоқ қой, квартирада жүрмін. Мен қалай оны жетілдірем деген қорқыныштар. Бала жаңағы саналы болып келсе жақсы, санасыз болса өмір бойы бетіңе шіркеу болады, позор болады деген сондай сөздер сіздегі теріс убеждение, яғни сіздің құндылығыңыз, сіздің құндылығыңызды мына деңгейде, егер өзіңізді өзіңіз теріс деп отыратын болсаңыз, бұл сізді жетістікке жеткізбейді, мақсатыңызға жеткізбейді. Енді сіздің құндылығыңыз плюске айналу үшін не істейміз? Көптеріңіздегі плюс болуы мүмкін, бірақ енді сізде осындай минус өзіңіздің құндылығыңызға байланысты. Мысалы, денсаулыққа байланысты. Денсаулық деген ол қартайғаннан кейін міндетті түрде құриды, этажи возраст, біз уже қартайдық қой деген сөздер, егер сізде құндылық денсаулық болдырып, біз деген қартайдық қой, конечно, мен инвалидпін қой, немесе, конечно, менің деген денсаулығымды күтуге ақшам жоқ, денсаулығымды күтуге уақыт жоқ, денсаулық деп жүретін жағдай қайда, бізде жұмыс істеу керек, ақша табу керек, деп денсаулық туралы минус пікірде болатын болсаңыз, теріс пікірде болатын болсаңыз, бұл құндылығыңыз құндылық болуын жоғалтады. Ал енді осы құндылығымыз құндылық болуын жоғалтпай, теріс құндылықтан, теріс пікірден оң пікірге ауысу үшін біз мынандай трансформация жасаймыз. Мысалы, сіздің құндылығыңыз А дейге, А. Құндылығыңыз А және Б дейік. Мынау А сіздегі минус. Құндылығыңыздың теріс дейтін минус пікірлер. Б сіздегі плюс пікірлер дейді. Б плюс пікірлер. Енді осыны аяғынан төмен қарай төңкересіздер. Мына жердегі минустың барлығын аяғынан төмен қарай төңкеру деген қандай? Мысалы, ақша қолдың кірі, иә? Деген пікірді жазасыз өзіңіз. Сізде қандай құндылығыңызға қарай? Әркімде әртүрлі, мысалы, тыныштық. Тыныш отырған адамға ақша келмейді деген теріс пікір болу керек. Сіздің құндылығыңыз тыныштық болатын болса, немесе сіздің құндылығыңыз махаббат болса, иә, махаббат ол деген кинода ғана болады деген теріс пікіріңіз бар болса, осыны трансформация жасауымыз керек. Немесе сіздің құндылығыңыз отбасы болатын болса, проблемасыз отбасы болмайды деген сізде теріс пікір бар болса, осыны трансформациялау керекпіз. Әркім өзінің құндылығы туралы қандай теріс пікірі бар, қазір есіне түсіріп, соны жазсын, бірге трансформациялайық. Трансформациялау деген не? Оған өзгеріс енгізу деген не? Ол, мысалы, ақша адамға жақсылыға келмейді деген,
Терс пікір. Енді осын трансформациялау үшін сіз аны бұға айналдыру керексіз. Мына жерде а терс пікір ғой, осыны бұға айналдырасыз. Сонда сіздегі барлық пікіріңіз оңға айналуы керек. Аны бұға айналдырасыз. Қалай? Ақша менің жолымды ашады. Ақша маған қалағаныма жетуіме мүмкіндіктер береді. Е? Ақша туралы оң пікір. Отбасы құрайын десе қорқып жүрген қыздар, е, мысалы, бизнес ашайын десе қорқып жүрген қыздар. Бизнес ашсам, одан мен күйуім мүмкін, одан мен деген неге түсуім мүмкін, банкротқа кетуім мүмкін, ақшамнан айырылып қалуым мүмкін деген теріс пікір, е, құндылығыңызға байланысты теріс пікір. Осыны трансформациялаңыз. Мен бизнес ашам, көп жетістікке жетем. Мен тұрмысқа шығам, отбасымды деген гармонияда ұстайым, берекелі отбасына ие болам деген сияқты трансформация жасаңыз. Осы трансформация жасаған кезде мына жан дүниеңізде шынымен де өзгереді. Оны бірақ рет жазып қойған аз, оны үнемі есіңізден шығармау керек. Мүмкін болса қайта-қайта қайталап айтып жүрсеңіз, тіпті жақсы болады. Бұлар не төбесінен төмен қарай төңкерген убеждениелеріңізді трансформация жасап, өзіңіздің құндылығыңызды өмірде реализовать ету үшін жасалатын сіздің әрекетіңіз. Енді қараңыз, одан кейінгі 1, 2, 3, 4, 4-ші деңгей болды ғой, 5-ші деңгей сіздің өмірдегі рөлдеріңіз. Рөлдер. Бұл рөлдер өте маңызды. Қараңыздар, мынаны айтпай кеттім. Енді қараңыз, осы құндылығыңызды, теріс құндылығыңызды оң құндылыққа айналдырған кезде, бұл міндетті түрде сіздің мына үшінші деңгейіңізге әсер етеді. Сіздің білім, біліктілік қабілеттеріңізге. Мысалы, қайдағы маған қор болған байлық деген ойыңызды трансформация жасайсыз. Сіз байлыққа байланысты курстарға, кітаптар, мотивационный кітаптар, жеңіске жеткен бизнесмендердің өмірін оқу, осының барлығын уже спокойно сіз жан дүниеңізде трансформация болғаннан кейін қолыңызға ала бастайсыз. Яғни сіздің құндылықтарыңыздың деңгейі, құндылық деңгейінде сіз өзіңізді түсіне бастаған кезде, сізде мына одан кейінгі төменгі тұрған білім, біліктілік қабілеттеріңіз арта бастайды. Енді рөлдеріңіз, сіздің өмірдегі рөлдеріңіз. Мына рөлдер, біз бітеміз, бизнес ашқым келеді дейміз, үйде отырған ана. Үйде отырған ана, үйде отырған ананың рөлінде болады. Просто ананың рөлінде болады да. Сөйтіп отырады да, просто бизнес ашам деп, просто мечтать етеді, просто армандайды, оны мақсатқа айналдыра алмайды. Неге? Өйткені сол бизнесменканың рөліне кіре алмайды. Үйде отырған ана рөліндегі адам қалай бизнес ашады? Бизнесменканың рөліне кіру керек. Бизнесменкалар не істейді? Дәулетті ханым болғысы келген адамдар Дәулетті ханымның рөліне кіру керек. Олар не істейді? Менің Дәулетті ханымның рөлінде жүрген, Дәулетті ханымның әдеттерін бойына қалыптастырып жүрген қыздар менің марафондарымнан қалмайды, менің курстарымнан қалмайды, менің клубымда отырады, е? Полностью бүкіл фокусын Дәулетті ханым болуға арнап отыр, е? Сол сияқты сіздің рөліңіз болу керек. Адамның рөлі өмірде біреу ғана болмайды, бірнеше. Сіз балаларыңыздың алдында ана боласыз, енеңіздің алдында келін боласыз. Өзіңіз бастаған бизнесіңіздің ішінде, бизнесті жүргізген кезде, бизнес леди боласыз, е? Неге барған кезде, мысалы, балаларыңыздың мектебіне барған кезде сіз атана ретінде барасыз. Күйеуіңіздің жанында сіз әйел ретінде, оның әйелі сүйіктісісіз. Сол сияқты мына рөлдерді ауыстыра білу қабілеті бізде жоқ. Сіз бизнес бастағыңыз келді ма? Ендеше сол бизнесменка, бизнес ледидің, дәулетті ледидің, дәулетті ханымның рөліне кіре білуіңіз керексіз. Ең бастысы рөлдерді шатастырып алмау керек. Мен бизнес ледимін деп сол рөлге кіріп алып, үйде де, баланың алдында да, байдың алдында да сол рөлде қалып қоятын болсаңыз, бүкіл өміріңіз хаосқа айналады. Байдың алдында сүйіктісі бола біліңіз. Баланың алдында мейірімді ана бола біліңіз. Ата-анаңыздың алдында қыз екеніңізді ұмытпаңыз. Әпке сіңілілеріңіздің алдында олардың әпкесі немесе сіңілісі екеніңізді ұмытпаңыз. Сонымен бірге бизнес сіңіздің жанына келген кезде сіз бизнес леди екеніңізді ұмытпаңыз. Мына рөлдерді ауыстыра білу адамның өмірінде өте үлкен іс атқарады. Өте сондай рөл атқарады. Рөлдерді әркім өзінің орнында қолдана білген кезде ол адамның мына құндылықтарына өте керемет әсер етеді. Рөлдерді ауыстыра білу құндылықтарыңызға әсер етеді. Яғни сіз үшін құнды болып тұрған дүние сізге оңай әрі тез, бірақ сол сіздің жаныңызға жақын бола бастайды. Рөлдерді ауыстыра білу. Одан кейінгі неке 3, 4, 5 болды ғой. Енді ең соңғы мынау деңгей,
Бұны мен миссия деңгейі дейм. Бұл миссия деңгейі, бұл деңгей адамның мына миссия деген не? Өмірге келген кездегі не үшін келгені адамның, өзін тапқаны. Егер сіз мына деңгейлердің барлығын менің айтқаным бойынша сауатты түрде дамыта алсаңыз, сіз мына миссия деңгейіне шығасыз. Миссия деңгейіндегі бұлар жұлдыздар. Жұлдыз боласыз, жұлдызға айналасыз. Өзіңіздің өміріңіздің жұлдызына айналасыз. Жұлдыз деген әнші емес, жұлдыз деген бизнесмен емес, жұлдыз деген ақшасы көп адам емес. Ол сізсіз. Жұлдыз деген сізсіз. Просто өзіңіздің жұлдызыңызды жарқырату үшін өз миссияңызды таба алмай жүрсіз. Өмірдегі өз орныңызды таба алмай жүрсіз. Осы өмірдегі өз орныңызды табу үшін сіз мына деңгейлердің бәрін дамытыңызшы. Осы деңгейлерді дамыту арқылы сіз өмірге не үшін келдіңіз? Сіздің қалауыңыз не? Сіз кім үшін және не үшін қандай әрекет істей аласыз? Кім үшін және не үшін? Кім үшін? Мен өз өмірімді сіздерге кім үшін? Мен сіздер үшін тірлік істеп жүрген адаммын. Сіздер үшін эфирде отырам. Сіздер үшін осы эфирде отырған маған ұнайды. Сіздер үшін осы эфирде отырып, бірденке үйреткеннен мен шабыттанам. Мен қанаттанам. Мотивациям көтеріледі. Бұл менің миссиям. Мына өмірге келгендегі менің қазір мен мысалы қасиетті жұманың құрметіне тегін сабақ отырып отыр, өтіп отырмын. Рахатизм, рахаттанып, тіпті кезгелген қандай да бір нәрсені істесең де, тегін істесең де рахат алатын нәрсе ол сіздің миссияңыз. Өмірге келгендегі Алланың сізге берген қабілеті, сізге берген қасиеті ол. Сол қасиетті кім үшін? Сіздер үшін. Сіз кім үшін тегін қызмет ете аласыз? Сіз кім үшін қандай нәрсені прям бесплатно жұмыс істеуге, бүкіл өміріңізді арнауға, уақытыңызды жалет етпеуге дайынсыз? Бұл сіздің миссияңыз. Мына сіз кез келген адам өз өмірінің жұлдызына айналады. Жұлдыз деген әнші емес, жұлдыз деген миллионер емес, жұлдыз деген андай керемет қымбат үйде тұратын адам емес, жұлдыз деген сұлу адам емес, ол сізсіз. Соны ұмытпаңызшы, сіз жұлдызға айналып, өз миссияңызды түсінген кезде, кім үшін және не үшін мен осыны істеймін деген сұраққа жауап бере алған кезде, сіздің бұл бүкіл потогыңыз ашылады ғой. Осы өмірдегі орныңызды табасыз. Өмірдегі орныңызды табу арқылы мына рольдеріңізге әсер етесіз. Рольдерді как перчатки, әркімнің алдында өз роліңізді өзіңіз ойнай білген кезде, сіздің құндылықтарыңыз дами бастайды, құндылықтарыңыз сізге рахат әкеледі, мотивация әкеледі. Құндылықтарыңыз сіз үшін мотивация болып, мысалы, құндылыққа оңай жетесіз. Бақытты отбасына, ақшаңызға, махаббатқа, жаңағы сыйластыққа, жетістікке, тыныштыққа, бостандыққа, денсаулыққа, тағандай нәрсені құндылықтай бердік, сұлулыққа оп оңай жететін боласыз. Егер сіз мына рольдеріңізді шатастырмай, бірнеше рольге өзіңіздің арманыңыздағы, қалауыңыздағы рольге кіре білген кезде. Енді бұл құндылықтарыңыз сізге рахат әкеле бастаған кезде, сіз автоматически өзіңізге инвестиция құя бастайсыз. Біліміңізден аямайтын боласыз, біліктілігіңізден аямайтын боласыз. Сол білім, біліктіліктің арқасында соны үйрене отырып, қабілеттеріңіз шыңдала бастайды. Қабілеттеріңіз жарқырай бастайды. Енді осы қабілеттің арқасында адамның іс-әрекеті мен әдеттері өзгереді. Білім алу барысында бір толқындағы адамдармен кездесу, танысу, жаңа орта табу, сол арқылы іс-әрекетіңіз мен әдеттеріңіз өзгереді. Қоршаған орта өзгереді. Қымбатты қыздар, мақсатыңызға жеткіңіз келсе, мақсатыңыз, арманыңыздың мақсатқа айналғанын қаласаңыздар, менімен бірге болыңыздар. Мен сіздерге дәл бүгін осы сабақта бер алғанымша бердім, қасиетті жұмада бер алғанымша бердім. Бұдан да күрделі, бұдан да мақсатқа жетелейтін, жан дүниеңізде трансформация орнататын, ертең өзіңді өзге түгіл, өзің танымайтындай боп өзгертетін, өміріңіздегі құндылықтарыңызға жете алатын, сол құндылықтың шынымен де мақсатыңызға жетуіңізге құндылық арқылы, құндылық сізге көмектесетінін анықтай алатын, трансформациядан өткен, өзгерістен өткен керемет Дәулет ханымға айналам деген қыздарға, тек қана осы эфирде отырған қыздарға дәл бүгін құны 10 000 теңге тұратын сабағымды небәрі 9 990 теңгеге алуға мүмкіндік берем. Тек қана осы жерде отырған қыздарға.
мақсатына жетуі үшін оның айналасында қандай адамдар мен заттар бар өте маңызды. Жаңа айттық қой, мына сізді қоршаған орта, ең бірінші деңгей қоршаған орта. Сіз мынаның бәрін өзгерткен кезде мына қоршаған ортаңыз өзгеріп кетеді. Сіздің осы уақытқа дейінгі мініп жүрген машинаңыз обязательно жоғарғы качествоға қарай көтеріледі. Отырған үйіңіз де жоғары качествоға көтеріледі. Киген киіміңіз де жоғары качествоға көтеріледі. Айналаңыздағы ана өсек айтып сіздің өсуіңізге мүмкіндік бермей жүрген адамдардың бәрі өзінен өзі жоғалып кетеді. Біз айтамыз ғой, мен айналамда неге жаман адамдар, бір негатив айтатын, мені төмен қарай тартатын, настроениемді түсіретін адамдар қаптап кеткен деп айтамыз. Оның барлығы сіздің өзіңіз ішкі жан дүниеңіздегі состояниеңізге байланысты. Сіз бүкіл мына миссияңызды тауып, одан кейін мына рольдеріңізді өзгертіп, құндылығыңызды дамытып, біліміңізді алып, іс-әрекетіңіз бен әдетіңізді өзгерткен кезде қоршаған орта міндетті түрде өзгереді. Өзінен өзі жоқ болып кеткенін байқамай қаласыздар. Ол бар болса да сізге мән бермейді, сізге жаңағы сізбен общаться еткісі келмейді. Өйткені сіз өзгересіз ғой. Сіз өзгересіз, жоғары қарай дамисыз, екінші сатыға көтерілесіз. Сіздің айналаңызда сіз достойный қоршаған орта пайда болады. Не тек қана адамдар емес, сіздің отырған үйіңізде, сіздің істеп жатқан жұмысыңызда, сіздің жеп отырған тамағыңыз бен сіздің киген киіміңіз, отырған үйіңіз, мінген машинаңыз, ұстаған ақшаңыз, тіпті әмияныңыздың сапасына дейін өзгеріп кетеді. Түсінесіздер ме? Бұл бізге айтып кеткен нейробиолог, психолог Роберт Дентастың логикалық деңгейлері, 6 деңгейден тұратын логикалық деңгей. Бұл енді сіздерге нақты, мен өзім кәсіби психологпын, дипломированный психологпын, 25 жылдық тәжірибем бар. Міне, Алла қаласа мен деген евро стандарттағы профессионал коуч деген атақты алып жатырмын. Сертификациядан өтіп жатырмын. Міне, өткеніме бір аптада болған жоқ. Сіздер 25 жылдық тәжірибемен менің алдыма келген адамдардың өмірінде қолданған техникаларымды үйрететін құны 10 000 теңге тұратын 3 күндік сабағымды дәл қазір 990 теңгеге ғана сатып алу арқылы менімен бірге ары қаратай дамуларыңызға болады. Бұл сабақ не үшін өте арзан? Не үшін? Өйткені бүгін қасиетті жұма. Мен өзім дінім ислам, Алланы жақсы көрем. Алланың разылығы үшін жұмыс істесем, ол менің де бір құндылығымда, Алланың разылығы үшін адамдарға көмектесу. Яғни менің жеті ұрпағымның жолын ашу. Жеті ұрпағымның жолын ашу үшін сіздерге сондай керемет, мықты, мощный сабақтарымды сізге небәрі 990 теңгеге беріп отырмын. Менің көмекшімнің номерін қазір жазам. Сол көмекшімнің номеріне WhatsApp-қа шығасыздар. Немесе мен бірден сіздерге Каспи-ді жазып берейін. Каспи 8707-555-73-63. Чекті көмекшім Әселге жібересіздер. 8-778-934-90-08. Ал достар, дәл қазір мақсаттарыңызға жететін бұдан да керемет техникаларды үйренгіңіз келсе, мен сіздерді өзімнің уақыт жоғалтпа деген сабағымда күтем. Бұл уақыт жоғалтпа деген 3 күндік сабақ. 3 күндік эфир. Сабақты сақтаңызшы дейді. Сақтамаймыз деп келіскен болатынбыз. Реквизиттерді скрин жасап алыңыздар, қыздар. Бірінші 9990, жоқ қыздар, 9990 емес, 10 000 теңгенің сабағын 990 ақ теңге. 1000 теңгеге 10 теңгесі жетпейді. Ол сабақ қанша күн болады? 3 күндік сабақ. Бір нәрсені түсініп алыңыздар, қыздар. 3 күндік сабақ сіздерге сайттан ссылка жіберіледі. Түсінген боларсыздар, біздің армандарымыз неге арман күйінде ғана қалып қалады? Армандарыңыз арман күйінде қалдырмай, мақсатқа айналдырам десеңіздер, уақыт жоғалтпай менің 3 күндік сабағыма тіркеліп алыңыздар. Тек қана осы жерде отырған қыздарға мүмкіндік берем. Ал енді қыздар былай істейік. Дәл қазір Каспиге салған қыздарға мен өзімнің мына Дәулет ханым ручкамды сыйлыққа бергім келіп тұр. Дәл осындай Дәулет ханым ручкасына, бұл енді сіздер бұмен қалай айтсам,
Менен естелік болады да. На қасиетті жұмада сіздерді бір қуантқаным болсын. Дәулет ханым қаламын сіздерге сыйлыққа тартам. Дәл қазір салған қыздарға осы жерде анықтаймын жеңімпазды. Кім жеңімпаз болады екен? Тездетіңіздер, 5-10 минут уақыт берейін. Ал енді қыздар, эфир ұнады ма? Ең негізгі санаңызда, жан дүниеңізде лампочка жандырған, қандайда бір идея пайда болған, инсайт пайда болған тұстарын бөлісе отырсаңыздар. 990 теңге, е? 3 күндік сабақ. Қашан басталады сабақ? Ертең басталады. Уже ертең. Керемет, вау. Уже ертең басталады. Бұл не бары 990 теңгелік сабақ, сол үшін ұзақ күтудің қажеті жоқ. Дәл қазір шешім қабылдаңыз. Дәл қазір шешім қабылдап, армандарыңызды мақсатқа айналдырудың жолдарын ары қаратай үйреніп, менімен бірге дамисыздар. Немесе осы жерде тікелей эфирлерге қызығып, өміріңізде өзгеріс жоқ, трансформациядан өтпей, деңгейіңізді көтермей, сол отырған қоршаған ортаңызбен отыра бересіз, сол болотаңызда отыра бересіз батып. Пирамиданың ұшында отыру, ол звезда дейім ғой. Мен мысалы өзім үшін звездамын. Сіз өзіңіз үшін звездасыздар. Сіздер ана әншілерге, бишілерге, күйшілерге, блогерларға звезда деп қарамаңыз. Ең бірінші өзіңізге звездамын деп қараңыз. Өзіңізді құнсыздандырмаңыз. Ручка бір адамға бересіз бе? Жоқ, үш адамға берем. Қандай сабақ? Не? Уақыт жоғалтпа деген сабақ. Менің өмірімді өзгерткен техникалармен, менің өмірімді өзгерткен әдістермен бөлісетін боламын. Менің өмірімді не өзгертті? Қарапайым жолмен мен сияқты жаңағы әдемі өмірге қадам басқыңыз келсе, ниетіңіз жақсы болатын болса, пожалуйста, қатысыңыз. Қайда қалмайды? 990 теңгеге қыздар таксимен бір баратын жеріңе барасың, қайта алмай қаласың ғой, иә? Зато бұл сіздің бүкіл өміріңізге путеводитель болады, бүкіл өміріңізге компас болатын сабақ. Уақыт жоғалтпа сабағы. Чек жібердім. Бір группада отырасыздар, бір толқындағы қыздармен отырасыздар. 990 теңге уақыт жоғалтпа сабағы. Төледім. Келіп жатыр. Дәл қазір 300 адам төледі. Молодцы. 300 адам төледі. Енді сол 300 адамның ішінде 3 адамға ручка берем. Бұл қаламның бағасын білесіздер ме қанша тұрады? Бұл қалам бренд қалам. Менің атыммен шығып жатыр. Мына қаламның аты табысты леди деп аталады. Бұл қаламның бірнеше түрі бар бізде. Мына қаламдар қараңыздар. Мынау байлық магниті деген ручка. Мынау дәулетті ханым деген ручка. Мынау табысты леди деген ручка, мынау миллионер ханшайым деген ручка. Жаңа үшеу дедім ғой, давайте төртеуін берейін. Осы төрт түрін, төртеуін сіздерге сыйлыққа сыйлайын. Мынандай қаптар бар. Неше түрлі? Әр түрлі түсте қаптар бар. Міне, қызыл, сары, қара, көк. Осындай қаптармен сіздерге салу жіберетін болады. Көмекшілерім кім ұтып алады, осындай қаптармен салу жібереді. Қазір анықтаймыз. Қазір мен оны неден тексере салам? Мына жерден анықтай салам, Каспиден анықтай салам. На какой номер оплатить? Мына жерде тұр ғой, 8-707-555-63-63 Құралай Калиева деп шығады. Қараңыздар, қаптарының өзі қандай әдемі, е? Дәулет ханым қаламы бұл. Біздің коллекция. Бұл қаламды біз Дәулет ханым күнделігі үшін шығарған болатынбыз. Соған сыйлыққа беріп жүрміз. Мінекей. Неки? Міне, мынандай төрт түрі бар. Мынау табысты леди, байлық магниті, дәулетті ханым, миллионер ханшайым, мынау дәулетті ханым, мынау табысты леди. Сақтап қойыңызшы. Қыздар, мен ылғи да сақтамайым, сақтамайым деймін де, сақтап қоям. Содан кейін сіздер деген арқаларыңызды босқа саласыздар, кенге саласыздар да, нетпейсіздер. Көрмей қаласыздар. Құралай ханым сақтайды дейсіздер де, эфирге кірмей қаласыздар. Сол үшін мен сақтамаймын деп шештім. Сақтамаймын. Дәл қазір тіркеліп үлгеріңіздер.
Ертең төлесе болады, ертең де төлесе болады, бірақ мына сыйлыққа ие болу үшін қазір төлеу керек. Ертең де сол 990 теңге сақталып тұрады. Сабаққа үлгересіздер, иә. Тіл келдім дейді. Чекті Әселге жібересіздер. 8778-9098-ге жібересіздер. Әсел сіздерді группаға қосады, сабақты ертең жібереді. Ту, менің курат әтем добрая фея дейді. Киндер сюрприз, алтынай, жаным сол. Маған ручка керек дейді. Жібердім, ұттым ба дейді. Жоқ, әлі мен ойнатқан жоқпын ғой. Барлығы салып алсын, барлығы. Барлықтарыңыз салып алыңыздар. Терминалдан салам дейді. Эфирдің басын көрмей қалдым дейді. Эфирді сақтамаймын қыздар. Әдемі, сіз рахмет, Мадинка. Ура, тіркелдім дейді. Сабақ нешеде басталады? Ертең кешкісін басталады. Ертең кешкі сағат 7-де группаға тіркеп, сіздерді барлықтарыңызды, сабақтарыңызды жібереді. Не болып жатыр, Гүлбахар? Ертең төлесем бола ма? Болады. Не болып жатыр? Қасиетті жұманың құрметіне тегін сабақ өттім. Енді өзімнің осы қасиетті жұманың құрметіне 10,000 теңгелік сабағымды небәрі 990 теңгеге сіздерге осы эфирде отырған қыздарға ғана ұсынып отырмын. Тек қана ұсынып қоймай, мына ручкалардың да иесі боласыздар. А, қыздар, нерде 5-еу екен ғой, мен 4-еу деп қоямын. 5 түрлі екен ғой. Да, не, байлық магниті, табысты леди, дәулет. А, жоқ, 4 түрлі. Бәсе, мен дәулет қаным деген алғанмын ғой. Не, 4. Осы 4 қалам сіздерге қазір 30-қа ойнатылады. 4 қалам. Мен сізбін дейді Мадина. Мен сізбін. Бұл қандай сабақ? Номер дұрыс 8-707-555-63. Сабақ не туралы? Уақыт жоғалтпа, армандарыңызды мақсатқа айналдыратын техникалар айтылатын сабақ. Сабақты сақтап алдым дейді. Қалай сақтап алдыңыздар? Әлі де уақыттарыңыз бар, қыздар. Тіркелеміз. 4 ручканы сіздерге сыйлайтын боламын. 4 ручканы. Бұл ручканың әрқайсының құны 7000 теңгеден. Сырттарында мынандай бренд қаптары бар. Бұл ручканы негізі өзімізде өте аз қалды. Қараңыздар, 7000 теңгеден ручкалар. Алардың қаптары мен мынандай шиқолдарға салып, сіздерге бітіп салып, сіздерге жөнелтетін боламыз 4 ручканы. Қазір жеңімпазды анықтаймыз. Ертең де тіркелсеңіз болады, бірақ ручка ойнатылмайды, бірақ баға сақталып тұрады. Ертең тіркелем дегендерге 990 теңгеден. Ертең кешке жақынға дейін тіркеле аласыздар. Дәл қазір ақшаларыңыз жоқтарыңыз. Бірақ 990 теңге деген проблема емес. Қазір Каспи бар. Оп-оңай ол проблеманы шешуге де болады. Неге? Не? Ал қыздар, сабақтан ең мықты инсайт алған тұстарыңызды бөлісе отырыңыздаршы. Аплата жасап алғанға дейін. Сабақ ұнады ма? Осы сабағыма риза болыңыздар. Дентастың логический уровни, логики деген логиканың деңгейі, пирамидасын таныстырдым. Өте керемет сабақ, мен өзіме ұнады. Менің өз өмірімде, қыздар, өз өмірімде осының бәрі әсер еткен. Мен мұғалімдердің ортасында жүрген кезде қалай сол мектептен кеттім. Менің іс-әрекетім мен әдеттерім өзгере бастады. Қалай өзгерттім? Мектепте құр жүрген жоқпын. Тапқан ақшама Нарбековқа Алматыға кеп семинарға қатысып кететінмін. Іс-әрекетім, иә? Сол семинарда мен жаңа әдеттер таптым. Басқа адамдар таптым, жаңа әдеттер таптым. Сол кезде мектепте жүрген подружкаларым маған чокнутая деп ойлады. Өткен мен зарплатамда кеп Нарбековқа беріп семинарында жүрсем, любой адам ойлайды, сізде ойлайсыз сөйтіп. Тапқанымды соғанша ақшаны бергенше одан да отыра берейін, тікелей эфирден ғана көре салайын деп ойлайсыздар да. Дәл қазір сізге керемет жұманың құрметіне керемет мүмкіндік болып тұр ғой, сізге 10,000 теңгенің сабағын 990 теңгеге алып тұрсыздар. Енді ары қарай кетейік. Сол менің іс-әрекетім өзгерген кезде менің мына қоршаған ортам өзгерді. Менің ана ауылдағы подружкаларым мен ауылдағы мұғалім достарымнан бөлек Алматыдағы бизнес бастағысы келіп жүр.
жүрген, өмірін өзгерткісі келіп жүрген подружкалар пайда болды. Мен суббота воскресенье сол подружкаларыма кетіп қалатын әдеттерді шығардым. Солармен телефонмен общаться етуді шығардым. Менің қоршаған ортам өзгерді ме? Өзгерді. Одан кейін мен білімімнен ақша аяған жоқпын. Білімімнен ақша аямадым. Білімімнен ақша аямай, менің іс-әрекеттерім өзгерді. Құндылық. Яғни, ой, маған қор болған қандай ақша, маған қор болған қаяқтағы жақсы өмір деп мына құндылығымды минус қып отыра берсем, отыра беретін едім. Ауылдамыз, ауылдан қайда барам, қор болған Алматыға, қаяқтағы Алматы бізге, қаяқтағы бизнес, қаяқтағы өмірді жақсарту деп мына құндылықты минус қып қойып отыра берсем, отыра беретін едім. Құндылықты мен плюске айналдырып, өзімнің құндылығыммен жұмыс жасаған кезде, мына білім алуыма үлкен жол ашылды. Рөлдерім мектепке барам, мұғалім боламын. Мына жаққа оқуға келем, бизнес ледидің көйлегін киіп аламын. Бала шағамның жанында мейірімді анамын. Осы жақтан тауып алған бір толқындағы подружкаларымның қасында өзімше бір бизнес бастағалы жүрген адам сияқты болып, сол рөлге кіріп үйрендім. Соның арқасында мен өзімнің жұлдызымды жарқыраттым. Өз жұлдызымды бірінші Алла соған күш-қуат берген, соған маған сана берген. Сол кезде осындай ешқандай тренерлер де жоқ қой қыздар. Бірден кейін үйрететін ақыл айтқыштар да жоқ. Қазір ақыл айтқыштар көп деп ренжисіздер. Керісінше ол сіздер үшін өте үлкен мүмкіндік. Өз жұлдызымды өзім жарқыраттым. Ал мен жұлдызым жарқыраған кезде менің мына өмірдегі рөлдерімнің маңыздылығы артты. Тіпті сіздердің алдарыңызда менің өз рөлім бар. Сіздерге жарқырап отырып, жарқырауды үйретемін да. Ал рөлдерім өзгерген кезде, рөлдерім дами бастаған кезде құндылығым салмақты бола бастады. Біліктілік білім мен қазір бір сабаққа миллион теңге төлеп қатсам, өйткені білімнің мен үшін үлкен рөл атқаратынын мен білем, менің өмірімді өзгертетінін білем. Кешегі сіздердің көрген сертификаттарыңызды алу үшін мен миллиондап төлеп қатыстым сабаққа. Орысша сабаққа миллиондап төлеп қатыстым. Зато қазір менде евро стандарттағы сертификат бар. Мен профессионал коуч, психологпын. Түсінесіздер ме? Мына білімнен ақша аямаған кезде адамның іс-әрекеті өзгереді. Яғни ол жерде қанша халықтың алдында жүрген адам болсаң да, мен ол жерден жаңа таныстар таптым. Ана бүкіл Америкадан Россияға коучингті алып келіп отырған Михаил Дернаковскиймен жақын таныстым, жақын араластым. Қазақ тілінде коучты жүргізіп жатырмын деп едім, молодец деп өзінің мотивациясын берді. Ғалия ханыммен араласып жүрмін. Түсінесіздер ме? Әрбір алған білім адамға жаңа мүмкіндік әкеледі. Жаңа мүмкіндікті кім береді? Сол танысқан адамдарың береді. Танысқан адамдарға қарап ұмтыласың да, танысқан адамдарға қарап қызығасың. Соның істегенін істегің келеді. Түсінесіздер ме? Сіз ана болотада отырмай бері қарай шығыңыз, болотаңыздан бері қарай шығыңыз. Ана ініңізден бері қарай шығыңызшы. Үйден шықпай құры ненің әгі күйбең тіршіліктің қамытын киіп алып жүрмей, басқа бір көлік киіңізші бері қарай шығып. Мына керемет мүмкіндік, қасиетті жұмадағы 10 000 теңгенің орнына 990 ақ теңгеге осы сабақты алыңыз. Бұл уақыт жоғалтпа деген сабақ. Мен осындай шешім қабылдадым. Әр жұмада мен сіздерге керемет-керемет сабақтарымды осындай ұтымды бағамен ұсынып отыратын боламын. Енді қараңыздар, қоршаған ортаға бұл әсер ете ме? Әсер етеді. Менің тапқан ақшама да әсер етеді, менің жүрген жеріме де әсер етеді, менің киген киіміме де әсер етеді, барлығына әсер етеді. Сіз өміріңізді өзгертсеңіз, осы деңгейлерді жатқа білетін болсаңыз, осы деңгейлерді мен үйреткендей бір-бірінен бүйтіп сабақтасып жатқанын түсінетін болсаңыздар, өте оңай сіздің өміріңізді өзгерту, трансформация жасау сіздің өз қолыңызда, жұлдызыңызды жарқырату да өз қолыңызда. Сізге мың алғыс. Ал қыздар, риза болыңыздар, қасиетті жұмада берген біліміме риза болыңыздар. Бұл ақысыз болса да миллион теңгеге татитын керемет логический уровеньді мен сіздерге түсіндіріп бердім. Сауатты түрде құры сапырған сөз емес. Мен сіздерге теориямен айттым. Кәдімгі әлемдік ғалымдардың зерттеп адамдардың өміріне қолданып жүргенін қазақтың қазанында қайнатып, өзімнің призмамнан өткізіп, сіздердің жүректеріңізге жеткіздім деп ойлаймын. Сіздер осы эфирде отырған алтын уақыттарыңызды бөліп отырған қыздарыма ризашылығымды білдірем. Аллаға ризамын, сіздердің алдарыңызда сөйлеуге мүмкіндік берген Аллаға ризамын. Маған мына лайк басып жатқан саусақтарыңыздан айналдым. Мына жерге комментарий жазып жатқан саусақтарыңыздан айналдым. Жалпы өсемін, жетілемін деген ниеттеріңізден айналдым. Білесіздер ма, мен деген группаларда өзім отырамын ғой, өткізген курстарымның, клубтарымның
марафондарымның группаларында отырам ғой, сол кезде сіздер мына қазақ халқының қыздарының жүрегі өте кең ғой, өте кең. Мынандай жазған ризашылық хаттарын көріп, мен ана жерде жылағым келеді. Біз неге сондай мейірімдіміз, неге сондай біз адалмыз, сондай бір жақсы өмірге құмармыз. Бұның барлығы біздің қанымыздың тазалығы. Ал қанымыздың тазалығы, мына ниетіміздің тазалығы, ойымыздың тазалығы, тіліміздің тазалығы, бұның барлығы біздің ата-бабамыздың бізге беріп кеткен құнды сыйы. Құнды сыйы. Ертегі арқылы тәрбиеледі бізді, әжелеріміз арқылы тәрбиеледі, нақыл сөздер арқылы тәрбиеледі, тыйым сөздер арқылы тәрбиеледі, дін арқылы тәрбиеледі. Соның бәрін зерттесеңдер, тұнып тұрған психология. Прям психология деп ата-бабамыз айтпаса да, психологияны деген жан-жақты білген ғой. Бүкіл психологияны қазір деген Европадан әкеліп, ой деп бір жаңалық ашқандай болып жатырмыз ғой. Ол біз үшін жаңалық емес. Біздің ата-бабамыз үшін жаңалық емес. Мына дін деген тұнып тұрған психология. Ырым, тыйым сөздер, аңыз әңгімелер, ертегі, мақал мәтел, барлығы тұнып тұрған психология. Сол үшін қыздар, бұл психологияны ата-бабамыз баяғыда бізге қанымызға сіңірген, соны ары қаратай дамытып, өз ұрпағымызға табыстау біздің борышымыз деп ойлаймын мен. Ниеттеріңіз қабыл болсын, эфирді сақтаңызшы. Білмеймін қыздар, может, бір ақ сағатқа сақтаймын. Өткені, мен сақтақ бояды екем да, сіздер сөнген көріп алам дейсіздерді сөнген қалат көрілмей. Давайте бір ақ сағатқа сақтайым, өз жерде ортасынан кіріп қалғандар до конца көріп алсын. Сіз суперсіз дейді. Тұнып тұрған психология. Біздің қанымызда бар психология, біздің дінімізде бар. Соны біз сақтап қалуымыз керек. Ал сақтап қалу үшін, мысалы, өсіп тұрған гүл, иә, біз ата-бабамыз жан дүниемізге сол гүлді егіп кетті, да? Өсіп тұрған гүлге су құймасаң, ол өліп қалады ғой. Сол үшін біз білімімізді шыңдап отыруымыз керек біз. Бізде бар екен деп жүре берсең, ана үйдегі гүлге де су құймай, бар екенін ұмытып кетіп, мен де бар ғой деп жүре берсеңіз, ол солып қалады ғой. Сол сияқты жан дүниемізге ылғи да су құйып отыруымыз керек. Ылғи да оны сусындатып отыруымыз керек біз. Білімді ылғи да алып отыру керек, дамып отыру керек адам. Бір жерде тұрып қалмау керек. Бір жерде тұрған су сасиды. Егер сіз бір жерде тұрып, өзіңіздің дамуыңызға үлес қоспасаңыз, саси бастайсыз. Кешіріңіздер. Ал қымбатты қыздар, дәл қазір мен сіздерге өзімнің мені бағанан бері танымайым деп ноль қойған қыздар бар, соларға өзімді таныстырғым келеді. Мен Қалиева Құралаймын. 25 жылдық, 25 емес, 26 жыл болды. Мен былтыр 25 жыл деп жүрдім, әлі 25 жыл деп жүрмін. 26 жылдық тәжірибесі бар психолог кеңесші, коуч тренермін. Халықаралық деңгейдегі коуч тренермін. Дәл қазіргі кезде евро стандарттағы коуч тренер психологпын. Дәл қазіргі кезде менің жеткен жетістігім, менің дәулетіме «Бақыттың кілті әйелде» деген кітабым бар. Кез келген меломан Марвин дүкендерінен аласыздар. Осы «Бақыттың кілті әйелде» кітабы әрбір қазақтың қызына да, келіншегіне де, енесіне де, әжесіне де методикалық құрал, өмір сүруге методикалық құрал. Өзінің жан дүниесіндегі нәзіктікті сақтап қалып, айналасындағы күйеуімен, баласымен, келінімен, жарымен, қайнап кесімен, қайнапаларымен, қайненесімен қарым-қатынасты жақсарту үшін керемет таптырмайтын методикалық құрал десем болады. Одан кейінгі менің туындым, бұл Дәулетті ханым күнделігі. Мені бұрыннан бері оқитындар, мені бұрыннан бері тыңдайтындар менің керемет-керемет техникаларымды жақсы біледі. Сол техниканың жетеуі жазылған осы жерде, жеті қадам. Күнделікті сол жеті техниканы жасау арқылы жан дүниеңізде трансформация жасау. Дәл қазір осы 990 теңгеден тіркелген қыздарға бұл жаңағы сабақтың соңында жеңілдікпен берілетін болады. Ал енді бұл күнделіктің бағасы 5000 теңге. 5000 теңгеге тапсырыс беріп, күнделікті алған қыздарға мына қалам сыйлыққа беріледі. Тегін сыйлыққа беріледі. Қаламның бағасы 7000 екенін ұмытпаңыздар. Тегін сыйлыққа беріледі. Сіз күнделік ала отырып, Дәулетті ханым қаламымен өзіңіздің жан дүниеңізге дәулеттімін деген информация жібересіз. Мына қаламды алып, ақшама келетімін деген информация жібересіз. Дәулетті ханымды алып, Дәулетті ханымын деген информация жібересіз. Дәулетті ханымның ұстаған мелочь нәрсесі болмау керек. Ұстаған қаламының өзі дорогой, өте әдемі және сұлулыққа тәрбиелейтін болу керек.
Қараңыздар, сол үшін жасадым мен. Менде мелочь деген дүние жоқ. 10 жаңағы түр жаман көйлектен бір түр жақсы көйлек алған жақсы. 10 қаламды саудырлатып ұстағаннан көрі, мынандай бренд қаламның бір талын мына күнделікке тапсырыс беріп, сыйлыққа алсаңыздар болады. Бұл күнделікте, кітапта неде бар? Меломан Марвин дүкендерінде бар. Ең дұрысы бізден тапсырыс беру. Өйткені бізден тапсырыс берсеңіздер, сіздерге ручка сыйлыққа беріледі. Меломан Марвиннен ала алмайсыздар ручка сыйлыққа. Алла разы болсын, күшті сабақ болды дейді. Рахмет жандарым. Жібердім. Ал енді қыздар, 4 жеңімпазды анықтаймыз. Барлықтарыңыз салып болдыңыздар ма? Салып болған болмасаңыздар, салып жіберіңіздер. Қазір 4 жеңімпазды анықтайтын боламыз. Мен сіздердің көздеріңізше таңдаймын. Сіздердің көздеріңізше мына салған адамдардың любойын бітіп ұстаймын да, таңдай салам. Жарай ма? Иә? Неге? Бітіп отырып, не, мен көрмеймін ғой, иә? Кез келген біреуін мен таңдайын. Не? Кім екен бұл? Күлсара дейді. 21:45-те салған Күлсара деген қыз. Жаным, ручка сізге сыйға. Қай ручка екенін айтайын? На Дәулет ханым ручкасы. Қарашы қолмен Дәулет ханым ручкасын Күлсара ханым ұтып алды. Барсыз ба, мен бармын деп жазыңыз. Күлсара ханым. Ал екінші жеңімпазды анықтаймыз. Екінші жеңімпаз. 21:42-де салған Меңдігүл ханым. Меңдігүл. Барсыз ба, Меңдігүл? Меңдігүл ханым. Сіздің ручкаңыз. Неке қараңыз. Сіздің қаламыңыз. Табысты леди, қызылшы қолмен барады сізге. Табысты леди, жеңісіңіз құтты болсын, үлкен жеңістердің басы болсын. Ал қараңыздар, кез келген біреуін таңдайым. Неге? Алима, 21:47-де салған. Алима Р. Сіздің жеңісіңіз құтты болсын, сіздің қаламыңыздың сырты көк, іші миллионер ханшайым. Құтты болсын. Үлкен асулардың, үлкен жеңістердің басы болсын қыздар. Ал енді келесі жеңімпазымызды анықтаймыз. Келесі жеңімпаз. Үнкар дейді. 21:55-те салған. Үнкар. 30,000 алғыс сабақ деп жазып қойыпты. Үнкар. 21:55. Үнкардың ручкасы байлық магниті, мына ақ қалам және розовый шихол. Мен көмекшілеріме хабарласып, сіздерге адрестеріңізді айтса, жазып жібереді. Жұғысты болсын, құтты болсын дейді. Маған бұйырсын дейді. Қыздар, жеңіске қуана біліңіздер. Өзгенің жеңісіне қуана білген адамға Алла тағалам үлкен жеңістер жібереді. Ал қыздар ренжіп жатыр, басына бермедіңіздер деп. Басы сағат нешеде басталды, қазір көрейінші. Жарайды, бас жағына тағы да мына кітабымды берейін. Кітабымды, е? Или ручка керек па? Бас жағына кітап берейін. Қараңыздар, бас жағыңыз дейм. Бас жағыңыз дейм. Неге? Қыздар, 400-дей адам жа салдық. Басын қайтан табам. Қараңыздар, басы. Қараңыздар, неке. Ең басында кітапқа ие болып отырған адам Айжан Р. Айжан. Кітап. Басында бермедіңіздер деп ренжіп отырған қыздар. Айжан, құтты болсын кітабыңыз. Ақшаны салып болғандарыңыз, неге чекті әселге жібересіздер. Қыздар, қасиетті жұманың мүмкіндігін басқалармен бөлісіңіздер. Қасиетті жұмада 10,000 теңгенің сабағын не бәрі 990 теңгеге қатсаласың деп достарыңызға, құрбыларыңызға, абысын ажындарыңызға таратсаңыздар болады. Олардың саналарында қандай да бір лампочка жанып, қандай да бір мақсатына қаратай ең алғашқы қадам басатын болса, сол қадамды сіз бастырып тұрсыз ғой, Алладан сауап болады.
Футболка қашан ойнатасыз? Софу. Дочь Айнур. Құтты болсын дейді. Сабақтың құны 990 теңге. Футболканы келесі жұма күн ойнатайын қыздар. Келесі жұмада ойнатайын ба? Кітап ручка иелер құтты болсын. Құтты болсын, осында отырғандардың барлығына жұғысты болсын, достар. Ұтқан адамдарды қайталап айтыңызшы дейсіздер ма? Мен скрин жасап алдым, қазір мағу айтуға. Пысық бұңғы мен ол жағынан. Қараңыздар. Біріншісі Күлсара Ш. Екіншісі Меңдігіл Ж. Үшіншісі Алима Р. Төртіншісі Үңкар М. Бесіншісі Айжан Р. Төрт ручка бір кітап. Ал басқа алғысы кеп отырған қыздар заказ берсеңіздер болады. 3000 теңге кітап, 5000 теңге күнделік, ручка 7000 теңге. Ең дұрысы ручканы жеке заказ бермей, күнделікке заказ берсеңіздер, ручка сіздерге сыйға беріледі. Біз қатысатын сабақтың аты «Уақыт жоғалтпа». Ұтыстарыңыз құтты болсын, сақтаңызшы. Қыздар, бір ақ сағатқа сақтаймын, кім көре алмай қалды, көріп алыңыздар. Құтты болсын, жандарым, құтты болсын. Келесі кездескенше, келесі эфирде кездескенше, барлықтарыңызды жақсы көрем, мен сізбін. Мен сіздерді. Сіздер мен не үшін жақсы көресіздер? Мен сіздерге жан тәніммен берілгеннен кейін шынайы махаббатым үшін жақсы көресіздер. Сондықтан да мен сіздерге айтқым келеді, мен сізбін, сіз менсіз. Ақшаны қазір жіберсем бола ма? Болады. Баға өзгермейді, сол күйінде қалады 990 теңгеден. Ертең басталғанға дейін солай болып тұрады. Ұтысталу үшін көмекші мәселке хабарласасыздар, WhatsApp-қа жазасыздар. Ертең сабақ кешкі сағат 7-те қосылады. Нау, кім айтады? Құрылай ханым, сабағыңызға қатысқым келеді, тек көріп армандаймын. Сізді көп балалы анамын, ақшамның ыңғайы келмей жатыр дейді. Гүлнұр ханымның осындай бетінің шлейнеден шығарып, бірамен сабағымды силағым деп тұр. Гүлнұр ханым, скрин жасай алмай жатқан май. Гүлнұр ханым, сізді осы сабаққа тегін қосам. Көмекшіме хабарласыңыз, мен көмекшіме өзіне де айтып қоям. Гүлнұр ханым, жаңағы ақшамның ыңғайы келмей жатыр, көп балалы анамын деген Гүлнұр ханымға осы эфирде аттым сабағымды деп қойсам. Тыныштығын берсін. Сау болыңдар. Мен сендерге ризамын. Ертең кешкі 7-те басталады. Алла разы болсын. Алла разы болсын, жандарым. Пока-пока.